Армысыздар, құрметті телекөрермендер, Орта толқынның студиясында Қазақстан Республикасы Шымкент қаласы бойынша мемлекеттік істер жөніндегі департаментінің басшысы Әли Көмекбаев мырза. Амансыз ба? Студиямызға қош келіпсіз. Саламатсыз ба? Құрметті көрермендер, баршаларыңызға белгілі 23 маусым біздің елде мемлекеттік қызметкерлер күні тойланады. Ендеше бүгінгі кәсіби мерекелеріңізбен сіздерді шын жүректен құттықтағымыз келіп отыр. Сол себепті де бүгінгі шығарылымды дәл осы мерекелік шараларға, жалпы осы мерекеге арнағымыз келіп отыр. Мемлекеттік қызметкердің мерейін үстем ету біздің негізгі мақсатымыз болған. Ең алғашқы сауал дәл осы мерекеге қарсы қойғым келіп отыр. Шаралар өтті ма? Бұл үздік қызметкерлер марапатталады ма? Ия, ол дәстүрге айналған бұл жағдай. Арасында бір-екі сөз айтып кеткім келіп отыр. Тарихсында сәлде болса. Жалпы біздің елімізде қазақстандық мемлекет қызметтің моделі 2000 жылы енгізілгенді. Ал осы күнді бүкіл әлем біріккен ұлттар ұйымдарының кіретін мемлекеттер бұны 2003 жылдан белгілейтін күн. Ал Қазақстанда 2013 жылдан бастап. Мінекі. Енді жыл сайын айтып кеткенде дәстүрге айналып отыр. Белгілі дүние айтып қалу керек онда. Қандай да мемлекет болса да, талай жағдайда оның амандығы түбінде мемлекеттік қызметтің кәсібілігіне барып тіреледі. Енді елімізді алатын болсақ, мінекі осы келесі аптада ресми түрінде деп күтудеміз. Әрине, марапатта өтеді. Мемлекеттік, үздік мемлекеттік қызметші деген атақ бар, медаль, ордендер бар, оның бәрі белгілі дүние. Әрине, жан жақтан қаржыға да байланысты, қаржыға да байланысты емес деген түрлі марапаттаулар өтеді. Енді мынау мемлекеттік қызметкер ең бірінші кезекте халыққа қызмет етеді ғой. Халықпен тығыз байланыста. Жалпы біздің шаһарымызда қазіргі таңда қанша мемлекеттік қызметкер жұмыс жасауда? Жалпы 2000-нан сәл көптеу қала бойынша. Ал енді бұл жерде республикалық департаменттер бар, аумақтық департаменттер бар. Егер де осы акиматқа қарайтын мекемелерді алатын болсақ, олардың саны сол 770-дей штаткасы. Енді мынау біліктілік әрине бірінші кезекте қаралады ғой мемлекеттік қызметкер үшін. Біліктіліктерін арнайы тестілеуден өткізу деген сияқты өзгерістер, ережелер енді ма? Біздің елімізде енді бір ғой заң. Иә, өмір орнында тұрмайды. Түрлі талаптар туындап тұрады. Соған байланысты ағымдағы заңнамада сәйкес өзгерістер енгізілуде. Енді бұл жерде тағы айтып кетейін, кезінде 2000 жылдан деп айтып кеттім ғой, басталған кезінде, ең алғашқы кезде үлкен мақсат қызметшілер, үміткерлер қызметте жұмыс істеймін дегендер, ең басты олар заңды білсе екен деген ой болған. Сол кезден келе жатқан тестілер, заңға байланысты тестілер сол кезден бар. Ал енді қазақстандық мемлекет қызмет ол танымал болып келе жатқан сайын, жай 2013 деп айттым ғой. Ал енді тағы айтып кететіндігі, Қазақстан мемлекеттік қызметтің моделін әлем мойындап отыр. Мынау республикада, Астана қаласында өңірлік хаб деген бар. Ол не деген? Астана қаласында Қазақстан, Нұрстан, Астана қаласында бүкіл әлем мойындап, сол 2013-тан бастап хаб деген ұйым дүние келісіп, қолдарын көтеріп, сол кезде 25 мемлекет, қазір 42 мемлекет сол жерде басын қосып отыр. Ол жерде мемлекет қызметтің жаңалықтарын жалпы танысу мақсатында бүкіл әлемнен келіп бас қосып отыр. Бүгін таңда 42 мемлекет оның үстіне қоса 70-дей қателеспесем түрлі ұйымдар бар. Енді қазіргі кезде егерде біреу қызметке келем дейтін болса, сол жаңа айтылып кеткен заңға байланысты тесттер орынды. Ал енді одан басқа да тесттер бар. Ол тест деген адам егерде біліп тұрып оны қолдана алмаса, тиімділігі қандай бұндай жұмыстың дегендей де. Ал енді мүмкін оның тәжірибелі мынандай бір қасиеттері болуы да мүмкін.
бірақ білмесе де жеткілікті болмай қалады, дұрыс ба? Сонымен бұл жерде екі жағы бар. Бір жағы ол жағы заң білу, ал екінші жағы оның жеке өзің қабілеттілігі болу керек. Сосын ол тестер соны айқындау мақсатында енгізілген. Ол қандай қабілеттіліктер, мысалға да жауапкершілік дейміз, өзгерістермен жаңағы өзгерістер басқару, адалдық деген, оның бәрі тестін өтетін жағдай екен. Түсінікті. Енді қазір бәрімізге белгілі, мынау пандемия өткен жылы орын алғалы көптеген сала цифрландырылды, көптеген сала онлайн жүйеге көшті. Ал осы сіздердің қызметтеріңізде тестілеуден өту онлайн жүйеге көшті ма, әлде қалай? Осының барысын айтып өтсеңіз, цифрлық жағын айтып өтсеңіз. Цифрлық жағы, әрине де. Мысалға қазір үміткер, тестке қатысам деген үміткер үйінен шықпай құжаттарын тапсырса болады, ең басты. Екі ақ құжат көшірмелерді, мысалы өзің жеке куәлігі, оның үстінен жағы дипломы, білімін жолдаса, бұл жеткілікті. Сөйте тұрып, оның үстінен тады айтып кететін жеңілдік, бір қадар жеңілдіктер енгізілген, тады ол жеңілдіктің ішіндегісі, егерде тесттен бір Құдай сақтасын өтілмей қалса, онда келесі жолы 15 күннен кейін өтсе болады. Баяғыда ол бір жыл, баяғыда үш ай тұрған, кейін бір ай болды. Қысқартып жатыр ғой қазір барынша. Солда есепке алынды, оның үстінен әңгімелесу мысалға. Әңгімелесу деген ол міндет түріндегі өтетін кезең. Онда онлайн түрінде өте берсе болады. Онлайн видеочат арқылы болады ғой, Zoom. Иә, соны айтып отырмын. Сол түрінде өтсе болады. Енді айтып жатырмыз ғой, мынау цифрлық Қазақстан бағытында толығымен цифрландыруға көшу керек, қай бір сала болса да деп айтып жатады. Қателеспесем, осыдан бір жыл бұрын сіздердің мекемелеріңізде мынау ID карталар деп айтады ғой, әр қызметкерге әзірленген болатын. Ең бірінші кезекте ол халықтың қауіпсіздігі үшін деп жауап берген еді. Не себепті деген кезде, көптеген қазір бізде енді неше түрлі азаматтар бар, өздерін мемлекеттік қызметкер ретінде таныстырып, халықты сан соқтырып кететіндер де жетерлік. Олар мынандай мемлекеттік қызметкер деген арнайы құжаттар бар ғой, соны алаяқтық жолмен жасайтын мүмкіндіктерде туындаған кезінде соны болдырмау мақсатында осы арнайы ID карталарды жасадық деп, осындай ноу-хау деп айтамыз ғой, ең бірінші болып енгізген болатын, оны барлық мекемеге енгіземіз деген жоспар болған еді. Пилоттық жоба ретінде ашылған. Қазір осы жобаның жұмысы қай деңгейде? Бір көрсеткішін айтайын сізге, менің департамент әріптестерде қолдарымызда ондай құжат жоқ, куәлік деген. Шіреніп, шығарып алып, көрсететін дегенде жағдай бұл жоқ, мүлден жоқ. Ал егерде айта кетейін, мына сіздің қойып отқан сұрақтарыңыздың бәрі бір-бірімен байланысты да, оны бөлуді кей кезде қиындау екен. Қазіргі жағдайда әр қызметкер туралы мәлімет ол екі қызметтік жүйеге енгізілген. Оның ішіне арнайы соған қол жеткізуге құқылы азаматтар кірген кезінде қызметке туралы бүкіл ақпарат бар. Жұмысқа қажетті деген дейді. Сонымен жаңа ID карта деп айтасыз, ол расында үлкен бір жақсылыққа алып баруда бір жағынан. Екіншіден, жалпы тек қана қызметті алмай ақ қойық, қай саланы алсақ та. Қазір мысалы көлік айдаушылар мысалы. Оларға да бір қатар қажет құжат тасудың қайда қажеттілігі жоқ қой. Жеке куәлігі жеткілікті. Бәрі бір базаға жиналуды. Сөйте тұрып, тіпті қазір біздің осы жол полициясын дейтін әріптестеріміз, ақайындарымызды тоқтатқан кезден құжатында да кегізді сұрамайтыды ғой, өйткені оның бәрі бар деген. Базада көрініп тұрады. Ол өзің орын сөзсіз. Бұл салада да дәл солай іске асып жатыр ғой. Үшін дамып бара жатқан жол осы ғой. Даму жолы. Даму жолы осы. Енді өзіңіз бұл салада талай жыл қызмет еттіңіз, мемлекеттік қызметкер ретінде. Жалпы біздің жас буындар бар. Осы мемлекеттік қызметкер болу олар үшін бір аспандағы ай сияқты көрінеді кейбіріне. Бір қиын жолдар секілді, бір қолым жетпейді оған деген сияқты ойлар да болып жатады. Осы жас буынға айтар кеңесіңіз болса, осы мемлекеттік қызметкер болу үшін бойында қандай қасиет, қандай талаптарға сай келу керек? Енді мен бұл жерде ешқандай бір жаңалық айта алмаспын. Адамзат қанша жасап жатқан кезінде, қанша жасап келе жатыр, сол кездегі орын алып отқан сұрақ қой. Ең бірінші ниеттену керек. Ниеттену керек. Қызметте өте көп мысалылар бар. Мұны мен қабылдау бөлмемде бір қыз отырған, жетім қыз. Сонша ниеттеніп, жағы дайындалып, бес мәрте өткізе алмады ғой тестті.
Бесінші мәрте өтіп, сөйтіп қызметке аттанып, кейін Түркістанға ауысып, сөйді отбасын құрап, сол кезде облыс әкімі тойына келдігінде осында бір қатар үлгілер бар. Ал енді бұл жерде ең басты ниеті неде, мысалға да үміткердің. Егер де оның кімнандай бір майда бір пенделік ой болатын болса, ол ұзағынан шықпайды. Егер де расында да бағана айтып отырмыз, бүгінгі қызмет ол бай қызмет емес. Егер де мына 20 жыл бұрынғы одағы кезіндегі қызметтің несін мақсаттарын алатын болса, ол жерде қызметкер шіреніп отыратын еді талай жағдайда да, бастық болып. Ақыр жағдайда қызметкер ол халыққа қызмет ету керек. Ол халықтың қызметкері, психология сондай да, сондай психология. Сол себептен бұл жерде заңы енгізіп отқан өзгерісте болып отқан жаңалықты бәрі осының айналасында. Қызмет деген оңай деп ойлаудың керек жоқ, абыройлы, бір жағынан аса қиын деп те ойлаудың керек жоқ та, берде бәрі өмірге лайықты, өмірге сәйкес. Оның адамды қызықтыратын жағы бар. Бірақ көзге талай жағдайда айтады ғой, сиыры өлмеген білмейді деп. Иә, сол себептен бұл жерде де талай адам қызметте болмағандықтан түрлі әңгімелердің, жаңағы популистік әңгімелерін тыңдап, мынандай екен ғой деген ой болады. Ал талай жағдайда қызметкер әсіресе осыдан бір 3-4-5 жыл бұрын қатты еді ол. Түнейтін ғой жұмыста. Қызметкерде айлықтан басқа ешнәрсе жоқ. Сыйақы, премиядан басқа ештеңе заң бойынша жоқ. Болды. Коммерциямен айналысуға құқы жоқ. Деген бір жағы бар. Сол себептен жұмысты көп жасау керек. Бүгін қызметкерді сынамайтын адамдар да жоқ шығар. Рас айтасыз. Әрқайсының қолында смартфоны бар. Әр екінші сөз, қойшы, өздерін айлық көбейтіп алыпты деген әңгіме бар. Бірақ ол толық білмегендіктен. Айлыққа келіп тоқталып отырмыз ғой. Осыған дейін біздің денсаулық сақтау басқармасымен де жақсы бір сұхбат жүргізген кезінде медицина қызметкерлерінің жалақысының өскендігі туралы жақсы бір жаңалықтармен бөліскен болатын. Енді мынау мемлекеттік қызметкерлердің жалақысына тоқталатын болсақ, жалпы осы жыл басынан бері өсім байқалды ма? Былай айтайын, қазіргі бір үлкен жаңалық мемлекет қызмет саласындағы ФБШ деп бір телевизордан бір жерден байқап қалсаңыздар, естіп қалсаңыздар, ФБШ факторлық балдық шкала деген бір жүйе енгізілуде. Алғашқы кезінде эксперимент ретінде осыдан 3 жыл бұрын ол елімізде бір 4 мекемеде енгізілген. Ал Шымкент қаласы 18 жылдан бастап басымдылықты білдіртіп, ол да қосылды. ФБШ деген былай жалпы сөзім айтқанда қалай? Балдық жүйемен есептей ме әлде қалай? Иә, балдық, бірақ енді ішіндегі егжей тегжей көп қой. Коэффициент несін, оның бәрін несін айта беремін. Жалпы айтқанда жұмысшының, қызметкердің жұмысының ауырлығына байланысты. Функционалдығына байланысты да, мойнына жүктелген жұмысына байланысты. Мына өзіңіз жа денсаулық басқармасы деп айтып қалдыңыз ғой. Денсаулық басқармасын айтсақ, халық одан не күтеді? Денсаулыққа байланысты бір өзің мәселелердің, мүдделерін шешілуін күтеді ғой. Ал енді сол басқармада сол тікелей сол жұмысымен айналысатын қызметкерлердің басқа кеңсе бар, бухгалтерия бар, жағы өнімді шығармайтын деген дейді. Сол себептен бұл жерде факторлық балдық шкала деген соның есепке алады. Түсінікті. Енді түбінде былай айтқанда факторлық балдық шкала бүгін таңда осы қанша 3-ші жыл ма Шымкент қаласында өтіп отқандығы, сонда екі есе жоғарылатқандай болды ғой бағаны. Өздеріңіз есептесеңіздер, көп па аз ба екендігін, егер де айлық 90 мың болса, максималды түрінде 180 мыңға жоғарылады. Айлық екі есе жоғарылады деп айтуға болады, бірақ көп па аз ба адамдардың өзі. Бұл енді нақты мысалы әр қызметкерде әр түрлі болады ғой, себебі жаңағы факторлық шкала бойынша, яғни балл бойынша болады. Жүктелген қызметіне байланысты. Иә. Оның үстінен егер де осы қаржы-қаражат жағын айтатын болатын болсақ, егер де жылдың қорытындысы бойынша 8 бағалау өтеді, сол бағалаудың нәтижесі бойынша 4 айлықтың мөлшерінде жаңағы бонус төленеді деп көрсетілген. Оның үстінен қызметкерге, егер де олар демалысқа шығатын болатын болса, жыл сайынғы демалысқа, оған қосымша 2 айлық беріледі. Ол мотивация жағын айталатын болса, егер де баласы туылса,
или үйленсе деген тұрмысқа шыққан жағдайда да үкіметтің қаулысымен көрсетілген материалдық көмектен көрсетілген құдай сақтасын бір жаман жағдайлар болуы мүмкін оған да көрсетілген оның үстінен егер де анау қаржыға жатқанын бір мүмкіндік болып отырса экономия болса одан премия беретін мүмкіндіктер бар деген дейді то есть осы түрінде бұның бәрі тұрақты ең басты тұрақтылық қой ең тұрақтылық кезінде мысалға мемлекет қызмет саласында айлық екі есе үш есе төмен тұғын коммерция жағынан сөйткен сол кезде қызметтің керегіне деп жүрген адамдар қазір қадірін түсінген қандай жүреді сөйткен сөйтсек не қиын екен ғой деп кетіп қалады қайтемін осы қызметте жүріп деп та ал қазіргі жағдайда мына әсіресе пандемия басқа жан жақ көріп отырсыздар ғой ал жаңа айтылып жатқан айлық пен жаңағы жыл сайын беретін төленетін жаңағы компенсация ол тұрақты не болса уақытылы төлетін жағдай енді бұл адамның қызығатын жағы ғой қызығатын мына жерде мынандай екен ғой деп қалатын жерді ең бірінші қазір енді солай болып қалды ғой заман солай ма адам солай ма сонымен сол себептен мынау мемлекет қызметінің саласына конкурстарға конкурстардың несі күрт жоғарылып кетті екі есе үш есе қатысып жатқан үміткерлердің да өйткені мына жерде тұрақты екен ғой деп та жаңағы барғысы келеді ал екінші жағынан қазір қысқарту жүріп жатыр президенттің айтып қалғаны бар білесіздер ғой жолдауда айтты 25%ға дейін қызметкердің санын қысқарту керек деді сонымен сол жұмыс жүруде қалай қысқарту қай жағынан жүруде сіздер мемлекет қызметкерлерінің біліктілігін бір тексеру мақсатында бір шара ұйымдастырып жатырсыздар ма қалай шешіліп жатыр бұл мәселе енді мынандай мәселе де орынды ғой мысалға бюджеттен қызметкерлерге айлық төлейді айлық төлейді да сол жағдайда айтады енді қызметкерлер одан да аса кәсібилі болу керек істеліп жатқан жұмысты 25%сыз оны атқару керек деп сондай тапсырма түсті қызметкерлердің санын қысқарту керек деп сол себебі 2000 қызметкер болса қазір күтудеміз қандай шешім болатынын қараймыз 25%ға қысқарса есептей беріңіз сосын бұндай да қауіпті жағдай бар қызметте қызығып отқан үміткерлерге айтайын да ол шешім үкіметте жоғарыда бірақ жалпы осындай алдымызда бір алдымызда күтіп тұрған бір жаңалық бар оған екі жылдай қызмет жалпы дайындалуда ол жағы бар енді мынау конкурстар деп айтып жатырсыз ғой иә жыл басынан бері арнайы бекітілген уақыт болады ма конкурсқа әлде кез келген үміткер өзінің қалаған уақытында конкурстан өтіп онлайн түрде құжат тапсырады ма әлде белгілі бір шектелген уақыт бар ма оны қайда жариялайсыздар мен бір нәрсені осы жерде жақсы болды мына сұрағыңызға да айта кетейінші мына шпаргалка кім біреді соған қарай алмай отырмын ғой майда жазылған екен көзім жетпей қалады кезінде былай айтты да кезінде егерде бір қайда бір мекемеде бос лауазым пайда болса сол мекеме сол лауазымға конкурс жариялайтын еді да сол кезде бәр үміткерлер сол лауазымды көздеп отырған үміткерлер арнайы жеке тестті тапсыратын ал кейін тәжірибені қарай тұрып қызметте бір жеңілдік жаңалық болды ол деген қазіргі таңда азаматтар қалаған уақытында өз қалаған уақытында үйінен шықпай бағана айтқандай онлайн арқылы жазылып қалаған уақытында тест тапсыра берсе болады содан кейін дұрыс тапсырған жағдайда оның қолына сәйкес сертификат береді сол сертификаттың негізінде бір жылдың ішінде оның күші бір жылға тарайды қалған конкурсқа қатыса береді сол сертификат жарай береді бір қалаған бос лауазым орнына егер өзінің білімі сәйкес келсе конкурсқа қатыса береді конкурс жарияланған жағдайда өзінің біліктілік талаптарына сәйкес келіп тұрса бәрі сәйкес келіп тұрса оның үстінен тесттің үш деңгейі бар ғой үш деңгейі бар жоғарғы лауазымдарға төменгі лауазымдарға дегендей үш бағдарлама бар сол бағдарламада сәйкес келіп тұрса болды онда кез келген кезінде барып тапсыра береді бағана айтып кеткендей еске салып кетейін тапсыра алмай қалса оны үскен кейін қайтадан тапсырса болады оның үстінен үйрену тесттері бар мысалға үйрену тест деген 3500 теңге ма 600 теңге ма төлейді да соған жақындаған тесттерден өтсе болады өз өзін сынап тегін тесттер біздің сайтымызда бар онда біз орналастырып қоямыз жан жақтан бәрі ұйымдастырылған қосымша ретінде тіпті ұялы телефонына аударбаса да болады қалаған жерінде анау саябақта жүре ма киноға бара ма үйрене отыра берсе болады арнайы қосымша да әзірленген ғой сонда иә біздің департаменттің өзі әзірлеген тегін ғой ол
жүктеу тегін смартфондарға толығымен. Тіпті басқа өңірлерді қолданады біздің жасаған неміз мақтан қойын шағасында. Әрине, біздің негізі Шымкент қаласы қай салада болмасын, алдыңғы қатарда десек, біз қателеспейміз. Сіздердің жасап жатқан еңбектеріңіз, сіздердің жасап жатқан қызметтеріңіз, әрине, ең бірінші кезекте ол халық үшін жасалған дүние. Біздің де басқа да әріптестеріміздің бәрін қосып айтып кеткен бет, Шымкент қаласында бүкіл мекемелерде осындай жаңалықтар аз емес. Енді сіз айтып жатырсыз ғой, 25%-ға қысқарту керек деп, сонда біздің шаһарда мемлекеттік қызметкерлерге тапшылық жоқ қой, солай ғой, егер қысқарту туралы енді тапсырма келді, тапшылық жоқ біздің қала бойынша, солай ғой. Бұл шешімді өкіметте, өкіметтің шешімін күте тұрайықшы, бірақ жалпы мен енді, мен өз жеке ойымды айтайын, Шымкент қаласында басқа өңірлерге қарағанда түсіп тұрған ауырлық нагрузка басқалардың көптеу. Шымкент қаласы өз мәртебесіне қоса Түркістан облысы ең ақыр кезде қол жеткізді ғой. Ауыл кезде қосымша бірлікті бөлу деген оңай мәселе емес тұғын. Сол қазір таңда мысалға бір қызметшінің мойнына басына 1,5 мыңдай тұрғын келеді. Басқа өңірлерде сезімді төмендеу. Енді әркім өзін кінайды. Салыстырмалы түрде айтып отырмын да, сол себептен бұны мен өзіміздің тарапымыздан, өзім жеке кезде лауазымды адамдарға да түрлі жиналыстарда оны айтып жүрмін мен. Астанаға жазған хат болды. Енді оның бәрін есепке алынған жағдайда ол әкімдік өзінің жұмысын жүргізуде деп та жаңағы мүмкін кім біледі қандай шешім болатынын бұл жағынан. Бірақ енді жалпы қызмет деген қызметкерлер деген ол жауынгерлер ғой, солдаттар ғой. Әрине. Тапсырса болды, орындауға дайын. Бірақ оның үстінен бізден сұраған кезде осыны біз айтып отырмыз. Қалай бұл оның өзіне де мына бағанағы әңгімеге де мен байланыстырғым келеді. Құрметті үміткерлер, қызметке келе ма дегендер, кім қайсың әскерде болдыңдар, болмадыңдар, талай жағдайда бұл жерде психология да басқаша болу керек. Маған ұнайды, ұнамайды емес, тапсырма түсті ма, оны орындауың керексің. Поэтому азайып қалсақ та, көбейіп қалсақ та, айтылған күнге, сағатқа бұл орындалу керек. Қанша қызметкер болса да, қойылған талап, мақсат орындалады дейсіз ғой, жауынгерлер секілді. Орындалмаса, ондай болса, ол енді сәйкес жалғасын алу мүмкін. Түрлі шаралар бар, түрлі бағалайтын жүйелер бар, тәсілдер бар дегендей. Енді біз бірте-бірте қызметтің басқа қырына келе жатырмыз да. Енді бұл салаға қызығушылық танытатындар бар. Біздің әлеуметтік желіде өздерінің сұрақтарын да жолдап жатады мысалы. Осы мемлекеттік қызметкердің негізгі оң жақтары деп айтамыз ғой. Мемлекеттік қызметкер болудың тиімділігі деп айтамыз, иә? Тиімділігі көбірек әрине. Себебі қазіргі таңда мынау тұрғын үймен қамтылу үшінде мемлекеттік қызметкер болғанның оң жақтары өте көп. Көптеген бағдарламалар қазір шығып жатыр деген секілді. Сондықтан біздің жас буынға айтарымыз, өздеріңіздің білімдеріңіз, біліктіліктеріңіз жетіп жатқан болса, онда міндетті түрде агенттіктің сайтынан конкурстардың болуын, жариялануын, ақпараттарды толығымен қарап шығуларыңызға болады. Және де арнайы қосымша бар деп айтып өтті Әли Мырза, сол қосымшада тегін жүктеп тестілеуге дайындыққа да сіздерге барлық қол жетімділікті жасап қойған. Сол себепті де тағы да бір алғыс білдіргіміз келіп отыр. Жалпы енді біздің шаһардағы жұмыс жасайтын әріптестеріңізді бүгінгі мерекемен құттықтап қойсаңыз рұқсат. Құрметті әріптестер, сіздерді шын жүрегімнен мемлекет қызметкердің күнімен құттықтаймын. Жұмыстарымыз күрделі, абыройлы, көздің алдында тұрған еңбек, арасында қиындық та бар, қуанатын жағдайы да бар. Қалай болғаны өзінде, Құдайға шүкір, мінекей мынау Шымкент қаласының қызметкерлерінің жұмысы орынды жалпы деп. Сол себептен өз тарапынан, әріптестеріміздің тарапынан сіздерге ризашылығымызды білдіре тұрып, мінекей осы күні, осы мереке күнімен, кәсібелі мереке күнімен сіздерді құттықтай тұрып, сіздерге амандық тілегім келеді. Сол амандықтың арқасында жақсыдан жақсылыққа жете беріңіздер. Көп рахмет, айтқаныңыз келсін. Құрметті көрермендер, өкінішке орай осымен Орта толсын бағдарламасы өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.